Түркістан облысының Кентау қаласында жаңадан отау құрған ерлі зайыптылар дауыс беруге келді. Оларды ауылдың әжелері референдум учаскесінің алдында қарсы алып тәттіден шашу шашты. Нұрдәулет Мұхаммед пен Нұрсәуле Амангелдиева 19 жаста, екеуі де Байылдыр ауылының тұрғындары. Жас жұбайлар ауыл орталығындағы нөмірі 48-ші референдум учаскесіне келіп, өз таңдауларын жасады. Дауыс беруге келген ерлі зайыптыларға учаске комиссиясының төрайымы арнайы сыйлықтарын табыстап, бақыт тіледі. Еліміздегі мұндай шараға қатысып, таңдау жасау біз үшін де маңызды, дейді жас жұбайлар. Біздің отбасымызға бір күн болды. Референдумға келіп, өз дауысымызды бердік. Енді біз отбасы болғаннан кейін Қазақстан саясаты бізге өте маңыздырақ. Осындай алдағы уақытта да кеп өз дауысымызды береміз.